Явлинка ауылындағы нөмір бірінші орта мектептің барлық кабинетінде мынадай жылыту құралдары қосылып тұр. Балалардың суық жерде оқуға мәжбүр екенін ата-аналар да білет. Теплых штанах, валенках. Жылы шалбармен, пимамен, курткамен де отырды. Балалардан сұрасаңыздар да болады. Олар жақсы білет. Масқара суық болды. 12 градус, тіпті 8 градус болған кездерде болды. Қазандықтар жұмыс деген жоқ, жылу жоқ деді, білмеймін. Говорят, котлы не работали, я не знаю. Мектеп оқушылары да ғимарат қатты суып кетіп, оқуға бармаған кездеріміз болды дейді. Суық болғандықтан желтоқсан айында мүлдем оқыған жоқпыз. Желтоқсан айының соңында бағалар қойылу үшін бір аптадай оқыдық. Сосын онда 2-3 бағаған отырды. Кейін 90-ды қортындыға бағаларды қойды солай. Мектеп әкімшілігі суыққа шағымданған ата-аналар мен оқушылардың сөзін жоққа шығарады. Ғимараттағы температура қалыпты дейді. Жаңа жылдың алдында 1-2-3 күн қамқордың жұмысының жүрмей қалуына байланысты мектебімізде суық болды. Сол кезде біз де мектептің бұйрығыменен 2-3 күн оқушылар сабақ оқыған жоқ. Қазір температурный режим мектепке қалыпқа түсті. Бүгін түнде ТО қамқор қоңырау шалып, бізге жұмыстарында ақыл барлығы туралы айтты. Сондықтан біз өз күшімізбен қазір температураны поддерживать етіп отырмыз. Ол соған байланысты. Төтінші жағдай мамандары ғимаратта ескі немесе қолдан жасалған жылыту құралдарын қолданудың аяғы қайғылы жағдаймен аяқталуы мүмкін деп ескертеді. Запрещается эксплуатация кустарных... Қолдан жасалған электр жылытқыш құралдарын қолдануға болмайды. Бұл барлығына қатысты, яғни өрт қауіпсіздігінің талаптары бойынша электрді қыздырғыш құралдарды пайдалануға тыйым салынады. Электронагревательный прибор кустарных производства запрещается. Қазір мектептегі барлық кабинетте жылыту құралдары жұмыс істеп тұрса да температура 16 градустан аспайды. Санитарлы эпидемиологиялық стандарттарға сай білім берілетін сыныптарда ауа температурасы 18 градустан жоғары болуы керек. Явлинка ауылындағы нөмір бірінші орта мектепте 2 ауысымда 587 оқушы білім алады. Нұргүл Әлін, Азамат Жанғатов, Азат Ньюс.